Бауырым, сен әуелі өзіңді өзің айнытпай тануды ойласаң, екі дүниеде де бақытты болуды ойласаң, өзіңді болмашы судан көркем етіп жаратқан Раббыңның разылығын алуды ойласаң, қартайған шақта төсектен қарғып тұрып, жастармен жарыса шабуды ойласаң, онда намаз оқы. Адамзат көріп білмеген аруды ойласаң, 70 хор қызын алуды ойласаң, ақыры болмайтын ақырет жұртында жас болып мәңгі қалуды ойласаң, біліп білмей жасаған күнәңнан арылып, дертіңе шипа табуды ойласаң, онда сен намаз оқы. Өмірден басқа мән іздеп лағуды ойласаң, Алла емес адамдарға жағуды ойласаң, нәпсіңді ғана қанағаттандырып, жаныңды күтіп бағуды ойласаң, шыңғыруға толы шыңыраудағы отта шыжғырылып мәңгі жануды ойласаң, онда намаз оқымауға сылтау таппа.